Советтік идеология тұсында тарихи тұлғасы бұрмалана сомдалған Құнанбай қажы туралы көркем фильм көрерменге жол тартты. Шығыстаудың баурайында туып өскен аға Сұлтан туралы фильм сол жерде түсіріліп қана қоймай, алғашқы көрерменді дәл сол өңірден тапты. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы шыққанда эпопеяның көптеген тұсына дау айтқан қарауылдық ағайынның кинокартинаға қандай баға бергеніне әріптестеріміз куә болып қайтқан еді. Қазақ даласының нағыз шонжары қарадан шыққан хан атанған Құнанбай бейнесін Әуезовтен соң қайта сомдау оңай емес. Бірақ Абай мен оның төңірегін әлемдік әдебиет пен драматургияны терең білген Таласбек Әсемқұлов сценарийін жазған кинокартинаны халық әртісі Досхан Жолжақсынов қолға алған. Біржан Салды ұлттық реңкін бұзбай түсірген Жолжақсынов Құнанбайға көп толғаныспен келгенін жасырмайды. Алдымызда жартастай Мұқаң тұр, ұлы Мұқаң. Мұқаңнан Құнанбайды бөліп алып көрсетудің өзі оңай шару емес. Сондықтан біз ойланып келе Құнанбайдың пенде үй жағын таңдадық. Мейлінше Құнанбайдың қарапайым адам ретінде көзіне жас ала білетін, ойланатын, қаймығатын, зекейтін, ұрсатын, шешім қабылдайтын, кейде бір тоқырақ балатын кезеңін көрсеткіміз келді. Соны 5 жылдай дайындадық. Жолжақсыновтың принципті шешімімен картина өзге фильмдердегідей қапшағай маңында емес. Аға Сұлтанның ізі қалған Шыңғыстауда түсірілді. Және премьерасы да Астана немесе Алматыда емес, Шыңғыстаудың баурайынан басталды. Кезінде Абай жолы жарыққа шыққанда тарихи шындық пен көркем шындықтың арасынан өзгешелік көрген Абай елінің қазіргі ұрпағы бұл жолы фильмге жақсы баға берді. Бүгінгі кино бүгінгі Құнанбай бабамыз жөніндегі. Бұл енді біздің ұлы бабамыздың кім екендігін халыққа білдіріп, көрсетіп, оның атақ дәрежесін өсіріп, қазақ халқының тарихында оның лайықты орны белгілеп тұр деп айтуға болады. Солай әсер алдық, туысы ретінде мен қатты қуанып, соған өзім қатты ризамын, ризалығымды білдіремін. Бұл Абайдың заманы емес, бұл Құнанбайдың заманы. Құнанбай сол кездегі қазақтың бір тұлға, тұма басшысы болған, көсемі болған адам. Міне сол Құнанбайдың көрген заманындағы қиыншылығы, қуанышы, қызығы бәрі қамтылған бұл фильмде. Кинокартинада Құнанбайдың тек жеке басы ғана емес, сонымен қатар сол кездегі қазақ қоғамының шынайы келбетімен мол көрініс тапқан. Тарихи драма жанрында түсірілген фильм 1 сағат 40 минутты құрайды. Бір ай 18 күнге созылған түсірілімге 500-ге жуық киіз үй тігіліп 450 миллион теңге қаржы жұмсалған. Фильмнің көрсетілімі бүгін Семейде жалғасса, 16 мамыр күні Астана қаласында көрсетіледі. Ал жалпыұлттық прокатқа осы айдың соңында шығады. Динара Ерболқызы, Таңатар Қабдылманов, Абзал Абуталимов, Информбюро, Семей.